Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. 13 жолаушысы болған УАЗ маркалы көлігі батып кеткен жерде тыйым салу белгісі неге болған жоқ? Белгі болған жоқ. Нүркен ауылында екі адам суға батып кеткен ағайындылар тасқын судың құрбандарының тізімінде бар ма? Менімше айтуға болмайды, өйткені ол жерден мен айтқандай өтуге болмау керек. Баспанасыз өткен 5 жыл, атышулы бесоба оқиғасынан зардап шеккен 100-ден аса отбасы тиесілі пәтерлерін неге ала алмай жүр? Қаламызда соңғы 15 жылда бірінші рет бой көтерген білім ордасы қолданысқа берілді. Кеңдала шағын ауданында ашылған нөмірі 102 мектеп гимназиясында 1 сәуір күні алғашқы қоңырау соғылды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Облысымызда 13 адам болған УАЗ маркалы көліктің батып кеткен жерінде тосқауыл белгі болған жоқ. Бұдан өзге Нүркен ауылында да аттарымен малдарын іздеп шыққан ағайындылар ажал құшқан аумақта да ескертпер болмапты. Бұл туыстарынан айырылып шаңырақтары ортасына түскен екі отбасының бірі. 13 адаммен суға батып кеткен УАЗ маркалы көліктің ішінде Серік Қаппаровтың екі бірдей жақыны болған. Сөзінше, әкімшілікте жүргізуші болып еңбек еткен ағасына ауыл басшысы көрші ауылдан адамдарды жеткізуді бұйырыпты. Бірақ діттеген жерге жетіп адамдарды жеткізбекші болған 56 жастағы Болат Мәжітов жалғыз ұлымен бірге сол кеткеннен оралмаған. Тұрғындар судың деңгейін көтерілген жерге жақындарымызды жіберген әкімдер ажал аузына өздері айдап апарды деп қапала. Менің ағам баласымен шығады. Сол мәселе сол. Әкім неге, комиссия неге бірге шықпаған? Мәселе осында болып тұр ғой. Көрдіңіз ба? Сосын неге жаңағы неде, мысалы білет, судың деңгейі көтеріліп жатыр. Неге менің ағам жіберді, неге трактор жібермеді? Болат пен Жанболат Мәжітовтерден бөлек суға 13 жастағы өрімдей бала да батып кеткен. Олардың денелері тек келесі күні шығарылыпты. Үш адамның мәйіті УАЗ көлігінен 1 жерде анықталған. Ал Жарлы ауылында екі ағайындының батып кеткенін өз көзімен көрген Сұңғат Көппалин судың арғы бетінен таңғы сағат 5-те әрең шығарыпты. Алдыңғы жылы бір су тасқыны болды, бірақ ондай емес, бір алдында жай таситындай сол арнасынан ғана кетіп қалады. Қар суы шайып өткен жолда ешбір тосқауыл белгінің болмағанын төтенше жағдайлар қызметкерлері бүгін ресми түрде растады. Ал жергілікті жүргізуші Болат Мәжітов ені 1,5 ұзақтығы 10 метрден асатын қауіпті аумаққа судың ағысын бақылап тұруға жіберілген деп отыр. Белгі болған жоқ, нақты өтуге болмайды деген лента арқылы жаңағындай әлде құмды төгіп деген сақылды басқаша ұйымдастырылып ондай болған жоқ. Біз айттық қой, жаңағы УАЗ осы жердегі переливті жаңағындай су ағынан қадағалау үшін жіберілген болады. Ал кісі өліміне қатысты қылмыстық іс қозғаған ішкі істер департаментіндегілер бір орында тұруы тиіс УАЗ маркалы көліктің не себепті Бесоба ауылына қарай бет алғанын анықтауға кірісті. Бесоба ауылындағы жағдай бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 001 бабы, яғни адам өлімі фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда бұл оқиға бойынша жедел тергеу тобы құрылды. Ағысы қатты су өңірдегі небәрі 3 күннің ішінде 8 елді мекенді жайпап үлгерді. Кесірінен 21 тұрғын үй мен 44 аула қатты зардап шеккен. Алтын жарымда қауіпсіз жерге көшірілген 397 адамның 36-сы әлі баспаналарына қайтпапты десе де, облыс басшылары су тасқыны әлі де өршіп тұрған Қарағанды облысында төтенше жағдай жариялауға асығар емес. Ал еріген қар суына батып кеткен 5 адамның біреуі де тасқынның құрбандары болып танылмады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Атышулы Бесоба тұрғын үй кешенінің құлағанына 5 жыл уақыт өтсе де, әлі 100-ден аса отбасы баспанасыз босып жүр. Жиып теріп алған үйінен бір сәтте айырылған халықтың қақпаған есігі тоздырмаған табалдырығы қалмаған. Шендіден шекпендіге дейін әділдік іздеп барған Бұқара халық құлаған үйлерін енді кімнен дауларын білмейді ал. Жалпы 2012 жылдан бері енді 2017 5 жыл болды, жалпы енді біздің Қарағанды сияқты үлкен қалаға енді ұят мынандай жағдай болып отырған. Енді әлі күнге шейін күтіп отырмыз. Басында Майқұдықтан аласыңдар деді, оған құжаттар жинағанша оған да үлгермей қалдық. Одан кейін
акиматқа кіргенде міне кішкене күте тұрыңдар, міне жарты жылдан кейін, одан кейін тағы жарты жылдан кейін, солай солай созылып жатыр. Осы уақытқа шейін әлі алған жоқпыз. Сапасыз жүргізілген құрылыс салдарынан 2012 жылы жермен жексен болған Бесоба тұрғын үй кешенінің халқының баспанасын даулағалы 5 жылдың жүзі болған. Сол оқиғадан соң әкімшілік тарапы зардап шеккен халықты 1-2 жылдың ішінде үймен қамтамасыз етеміз деген еді. Бірақ үй түгіл үйшіктің іргесін көрмеген тұрғындар әлі күнге дейін әкімшіліктің маңын торауылдап жүр. Етілді деген ол өтірік. Енді екі үй берілді, құлаған үй, төрт үй, оны қалай ол сияды? Ол біріншіден сыйған жоқ. Кейбір адамдар сол кезде бізге мысалы үлгерді, біз үлгермей қалдық. Сіздер кішкене кешігіп қалдыңыздар деді. Бітті, одан кейін қайда барсаңыздар да уже өздеріңіз білесіздер дегендей. Әбдікәрімов әуелде Отан қорғаушылар қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Бесоба оқиғасынан зардап шеккен бір топ тұрғын аталған ұйымнан көмек сұрай келген екен. Өз кезегінде қоғамдық бірлестіктің өкілдері бесобалықтар үшін әкімшілікке де сот билігіне де жүгініпті. Бірақ ешбір тараптан оң жауап болмаған. Ал кезекті болған сот отырысына жауап беруші, яғни әкімшілік тарап өкілдерінің өтініші бойынша бұқаралық ақпарат құралдарына қатысуына рұқсат етілмеді. Кто потерял жилье в Бесобе, они тоже обратились. Біздің ұйымға 20-дан аса үйінен айырылған отбасы келіп көмек сұрады. Біз осы сұрақ бойынша қала әкімінің қабылдауында да болдық. Қала әкімі жақын арада бұл сұрақтарды шешіп береміз деп уәде еткен. Бірақ 3 ай болды, жауап жоқ. 5 жылдан бері өздеріне тиесілі үйлерін ала алмай жүрген бұл тұрғындардың құқы тапталған деп ойлаймын. Бүгінгі болған соттан тағы оңды жауап алмадық. Аталған мәселе бойынша қалалық тұрғын үй қатынастары бөліміне де бас сұққан болатынбыз. Олардың айтуынша зардап шеккен тараптың арызы жақын арада оң шешімін тауып қалады дейді. Бұл мәселе бойынша алдымен зардап шеккен тарап өз талаптарын апатқа кінәлі компания мен басқа да жауапты тұлғаларға айтуы керек еді. Бірақ қалалық әкімдік бұл мәселені өз қолына алған соң халықты баспанамен қамтамасыз етіп, қалған өндіріп алу жұмыстарын өз мойнына алып отыр. Қазіргі таңда бесобалықтардың жартысына үй берілді. Қазір тағы бір үй салынып жатыр. Құрылыс сәтті аяқталса, қалған 119 отбасыға пәтер береміз. Атқамінерлер бұрынғы Бесобаның орнында бой көтеріп жатқан шапағат тұрғын үй кешенін салынып болысымен зардап шеккен тұрғындарға береміз деп отыр. Ал бұл кешеннің құрылысы қашан аяқталар әзірге белгісіз. Жанайдар Майкен, Олжас Қаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Шахандағы апат болған үйдің қазандығында от жағушы болып еңбек еткен Мейрамбек Жиенбаевтың мәйіті табылды. Еске сала кетсек, қайғылы оқиғадан кейін азамат іс-түссі жоғалып кеткен болатын. Тұрғындар ер адамның денесін ауылдан 700 метр жерде кездейсоқ қараусыз қалған саяжайдан тауып алған. Ер адам бұзылған үйдің шұңқырында жатқан, марқұмның әйелі күйеуін таныды. Бүгінде сараптама тағайындалды. Тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мәйітте мысалы күш қолдану арқылы өлтірілген деген ешқандай ондай дене жарақаттары жоқ. Қазіргі уақытта сараптама тағайындалды. Жалпы бұл от жағушының неден қайтыс болғаны осы сараптаманың қорытындысының негізінде анықталатын болады. Еске сала кетейік, қаңтардың бірінде Шахтинск қаласындағы Шахан кентінде жылыту қазандығы жарылып, 9 адам қаза тапқан болатын. Сол түні қазандықта кезекшілік атқарған Мейрамбек Жиенбаев оқиғадан кейін жоғалып кеткен еді. Өзге де жаңалықтар жөнінде, қаламызда соңғы 15 жылда алғаш рет жаңа мектеп ашылды. Қажеттілік болмағандықтан шаһарымызда білім ордасының құрылысы қолға алынбаған еді. Кең дала шағын ауданында бой көтерген нөмірі 102-ші мектеп гимназиясында 1 сәуір күні алғашқы қоңырау соғылды. Салтанатты жиынға қатысқан қала әкімі Нұрлан Әубәкіров көпшіліктің қуанышына ортақтасып, оқушыларға сәт сапар тіледі. Жаңа мектебіміздің ашылуына ерекше қуанған кішкентай бүлдіршіндеріміздің. Міне осылайша қала әкімі Нұрлан Әубәкіров мектептің кілтін білім беру мекемесінің алғашқы оқушыларына табыстады. Шаһар басшысы жаңа мектеп орта білім беру саласындағы ең ауқымды жобаларды іске асыру үшін үлгілі орталық болатындығын айтып өтті. Сонымен қатар әкім жиналған бұқараны жаңа білім ордасының ашылуымен құттықтады. Бұл мектеп гимназия жоғары білімді, бәсекеге қабілетті, талапты тұлға қалыптастыруға барлық мүмкіндіктер жасайды деп сенеміз. 102-ші мектеп гимназияның жаңа қадамы құтты болсын деп тілектестік
білдіремін. Нұрлан Әубәкіров соңғы 15 жылдан астам уақыт бойы қаламызда жаңа мектеп бой көтермегенін және оның қажеті де болмағандығын айтып өтті. Бірақ қазіргі таңда шаһарымызда халық саны артып келе жатқандықтан жаңа аудандар мен орталықтар бой көтере бастады. Мәселен, гимназия орналасқан Кеңдала шағын ауданында жаңа шаңырақ мемлекеттік балабақшасының да құрылыс аяқталып, қолданысқа берілген болатын. Мекеменің құрылыс жабдықтары мен безендіру жұмыстарына шамамен 2 миллиард теңге жұмсалған. Әзірге жаңадан ашылған мектеп қаламыздағы ең ерекше ғимарат болып саналады. Ашылу салтанатына жиналған мәртебелі меймандар білім ордасы бойынша қысқа экскурсия жасады. Олар жаңадан ашылған асханаға ерекше назар аударды. Буквально на днях аким области проводил объезд, его 23 школы, там, конечно, другой уровень. Это все старое, понятно. И поручения соответствующие нам дали. Сейчас мы будем полностью отрабатывать. Но это абсолютно новое оборудование. Все современное, без запаха, без ничего. Смотрите, как красивая столовая. Такая веселая, да? Для детей, для дизайна. Бұл білім ордасында оқушылар екі тілде білім алады. Мектепте әртүрлі бағыттағы кеңейтілген және тереңдетілген білімді қамтамасыз ететін оқу бағдарламалары жүзеге асырылатын болады. Ол үшін қажетті физика, химия, технология, заманауи құралдармен жабдықталған компьютерлік кабинеттер де бар. Сегодня у нас замечательный праздник. Әрине, мұндай мектеп қаламызда алғаш рет бой көтеріп отыр. Барлығымыз қуаныштымыз. Мен алдағы уақытта осы орталықтың қызметкерлері және балалардың ата-аналарымен бірге көп жұмыс атқарамыз деп ойлаймын. Сонымен қатар осы білім ордасын тәрбиеленушілері жоғарғы білім нәтижесін көрсетеді деп сенемін. Жаңадан ашылған білім ордасына қазірдің өзінде қаламыздағы көптеген мектептердің бастауыш сынып оқушылары мен ұстаздары ауыстырылды. Ал басқа сынып оқушылары үшін жаңа мектепке қабылдау жұмыстары маусымның бірінен басталады. Келесі жаңа оқу жылында білім орталығы толыққанды жұмыс істейді деп күтілуде. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Экспо 2017 көрмесіне 68 күн қалды. Қарағанды облысында қарқынды түрде бүкіл әлемдік айтулы шараға билеттер сатыла бастады. Алғашқы күннен ақ 100-ден астам қарағандылық көрмеге билет сатып алып үлгерген. Тәуелсіз еліміздің тарихындағы елеулі оқиғаның басы қасында болуға мүмкіндік беретін билеттің құны қанша және қай жерден сатып алуға болады? Тілші бейнематериалында толығырақ. Билетті сатып алушының бірі Махамбет Досқалиев, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің түлегі. Ол бірнеше билетті отбасы мүшелеріне арнап алған. Машина құрылысы және механика саласында оқып жатқан Махамбетке экспоға қатысуда өзіне берілген үлкен мүмкіндік. Студент мұндай үлкен шараға қатысу кез келген мемлекетте бола бермейтінін айтады. Заинтересовало, конечно, это самое большое событие. Әрине, халықаралық көрме адамның үлкен қызығушылығын тудырады. Экспода жаңа технологиялар, тың идеялардың жобасы көрсетіледі. Көрмедегі арнайы жобаларды мен пайдалансам деймін. Негізінен студенттерге, мектеп оқушыларына және зейнеткерлерге экспоның билеттері арзан бағамен сатылады. Халықаралық көрме маусымның 10-нан 42-тің 10-на дейін жалғасады. Астана мерекесі мен Конституция күндерінде көрме аясындағы бағдарламалар да кеңейе түспек. Билеттің бағалары 4-8 мың теңгенің айналасында белгіленген. Арнайы шоу бағдарламалардың билеттері 20 мың теңгеге дейін сатылуда. Билеты у нас с открытой датой могут быть. Билеттер ашық және жабық шараларға да бөлек бағамен сатылады. Сондай-ақ демалыс күндері және жұмыс күндеріне арнайы баға белгіленген. Алған билеттеріңіздің күні не бағдарламасы сіздің бос уақытыңызбен сәйкес келмесе, онда сату бөлмелерінен ауыстырып алуға болады. Билеттер Қазпоштаның барлық бөлімдерінде бар және қайдан қалай алуға болатыны поштаның сайттарында да көрсетілген. Сонымен қатар Қарағандыда Сити Молл, Тайр, Орталық Әмбебап дүкендеріндегі арнайы кассаларда да сатылады. Тиісті билетті сатып алсаңыз, қосымша бағалы сыйлықтар да беріледі. Ол үшін адамдар 1-ші, 2017-ші, миллионыншы және 5 миллионыншы билеттерді алуы қажет. Жаңабек Нарыф, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысы бойынша алимент төлеуден жалтарып жүргендердің қарызы 1 миллиард теңгеге жуықтаған. Туған баласына көмектесуден қашқан борышкерлер мен жергілікті прокуратура қанша күрескенімен нәтиже көңіл қуантпайды. Облыстық құқықтық статистика және есеп басқармасының мәліметінше 2001 жылдан бері тіркелген 20 мың іс бар екен. Оның тек 15% ғана заңдық тұрғыдан оң шешімін тапқан. Құқық қорғау саласының мамандары миллиардтап өсіп жатқан алиментшілер қарызының өтелмеуін екі себеппен түсіндіріп отыр. Алғашқысы, борышкерлердің туған балалар алдындағы жауапкершілік сезінбеуі болса, екінші материалдық жағдайларының төмендігінен төлемақыны өтей алмауы.
Также хочу остановиться на официальной статистике. Біздің басқарманың берген статистикалық мәліметі бойынша 2001 жылдан бері тіркелген 20 мың іспар. Алимент төлеушілердің айтатын басты сылтауы жұмыссыздық, қаржының жетіспеушілігі. Дегенмен борышкерлердің көбі жағдайлар жетіп тұрса да баласын міндетті төлемақысын беруге құлықсыз. Осы себептен де сот орындаушылары оларға тиісті мүлікті тәркілеуі керек. Облыстық құқықтық статистика басқармасының прокуроры Жұлдыз Бұланбекованың айтуынша, алиментшілердің ісіне қатысты жеке сот орындаушыларының да қателіктері жетерлік дейді. Мысалға, Қарағанды облысы бойынша заңды тіркелген жеке сот орындаушыларына берілген істің 5% ғана оң шешімін тапқан. Жыл басынан бері заңдық нормаларды сақтамаған 10-нан аса сот орындаушысы тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Осы себептен де еліміздің прокуратура саласы халық үшін ақпараттық анықтамалық сайтты іске қосқан. Бұл анықтамалық порталда еліміздегі сот орындаушыларына қатысты барлық статистикалық мәліметтер бар. Осыған орай кез келген адам атқарып жатқан жұмысы мен жетістіктеріне қарай қызмет көрсетуші маманды таңдай алады. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубы елордалық Астана командасынан айласын асыра алмады. Жерлестеріміз өз алаңында 2-1 есебімен ұтылды. Айта кетейік, ел біріншілігі басталғалы кеншілер командасы өз жанкүйерлерін әлі жеңіспен қуантқан жоқ. Кездесуді қос команда қарқынды бастағанмен, алғашқы 10 минуттықта жанкүйерлеріне жарқын сәттер сыйлай алмады. Қарсыластар 60 минутқа жуық уақыт бойы есеп аша алмады. Үзілістен кейін жерлестеріміз ойын дізгінін қолдарын алды. 62-ші минутта Михаил Габышевтің алыстан дәл бағыттаған соққысы Астана командасының қақпасынан табылды. Есеп 1-0. К центру не очень удобно передачу отдал, но можно и пробить поворотом. Удар поворот. Екінші бөлімнің аяқталар сәтінде қонақтар жерлестеріміздің қарқынын су сепкендей басты. Кездесудің 88-ші минутында астаналық ұжым есепті теңестіріп кетті. Ал ойынға қосымша берілген минуттарда елордалық жігіттер сәтті пайдаланып, есепте алға шықты. И хорошо, можно сейчас выходить вперед. Астана вывозит победу из Караганды. Төрешінің соңғы ысқырығына дейін 1-2 есебі сақталып, қонақтар 3 ұпай дейін шіледі. Шахтер командасының бас жаттықтырушысы Алексей Еременко өз сөзінде ойыншыларына еш өкпес жоқ екендігін жеткізді. Айтуынша, жігіттер қойылған барлық талаптарды орындаған, бірақ қарсылас командадан айласын асыра алмады. Кеншілер командасы келесі кездесуінде өз алаңында өткізеді. Бұл жолғы қарсыласы алматылық Қайрат командасы. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттарының легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.